Зиябек Қабылдинов тарих ғылымдарының докторы. Оңтүстік Астанамыздан Қостанайға арнайы ат басын тіреген мейман қазақы салт-дәстүрлерге қатысты өз білген түйгенімен бөлісуді мақсат еткен. Профессордың айтуынша, қазақы салт-сана мен дәстүр арқылы өзге ел тұрғындары Қазақстан жайлы ақпаратты кең молынан алады. Біз ана сүтімен дарыған дәстүрімізбен салтымызды жаңғыртуға міндеттіміз. Ұлттық кодымызды қайтаруымыз керек. Ұлттық тарихымызды зерттей отырып, аймақтық аспектілеріне екпін қойғанымыз жөн. Неге десеңіздер, үздік 30-дықтың қатарына ену үшін рухани болмысымызда сүбелі негіз қалыптастырғанымыз абзал, дейді Шохан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институтының директоры Зиябек Қабылдинов. Облыс орталығында экономика мен қоғамның жаңғыртылуы үрдісіндегі рухани жаңғырудың тұжырымдамалық негіздері тақырыбында өңірлік ғылыми практикалық конференцияға өңірдегі бірнеше жоғарғы оқу орындарының профессорлық оқытушылық құрамы, аспиранттар мен магистранттар, өзге де қоғам мүшелері қатысты. Бүгінгі шараның негізгі мақсаты елбасы мақаласы төңірегінде ой өрбіту. Бұл мақаланың маңызы өте жоғары. Бағдарлама нақты 6 бағытта айқындалған. Енді сол жолмен жұмыс істеуіміз керек, деді ішкі саясат басқармасы басшысының орынбасары Марина Растегаева. Все доклады, поданные на конференцию, как раз именно касаются вопросов модернизации экономики, вопросов модернизации политических реформ и вопросов модернизации общественного сознания, обозначенными главой государства в концептуальных программных документах. Алқалы жиында бас қосқан ғалымдардың пікірінше, конференциялардың ел тұтастығы мен жастар бойындағы елжандылықты арттыруда маңызы зор.